Билік біріксінің басында тұра бермейді. Тарихта мәңгі тақта отырған патша жоқ. Елбасының өз өкілеттігін тоқтатып, өз құрған алып мемлекеттің тізгінін уақытша Тоқаевқа сеніп тапсырғаны елдегі мамыражай заманның бір белгісі, айқын көрінісі. Әйтсе де елдің аты Қазақстан, ердің аты Нұрсұлтан. Қазақстан, Нұрсұлтан, Назарбаев дейтін сіздер бір-бірінен бөлінбейтін ұғым болып қала бермек. Бүгінде екі кісі жолықса айтылатын әңгіменің хауаны осы. Елбасы туралы ел пікіріне құлақ түрсек. Бүгінде қазақ таңертең үйінде шай ішіп, Парижде түстінет. Кешке өз үй өлің төсегіне қайтып оралып, арайлы таңды өз отанында қарсы алады. Мұндай жағдай бұл күні ешкімді де таң қалдырмайды. Елбасының қадір қасиетін осы тұрғыдан да бағалауымыз керек. Қазақтың құлан жортса тұяғы тозатын, қыран ұшса қанаты талатын ұланғайыр даласы бар. Ата бабаларымыз ақнайзаның күшімен ақбілектің күшімен қорғап қалған соншама алып далада мұндай алып кеңістікте мемлекет құру қиынның қиын еді. Бір кезде жығылған орданы қайта түгу, құлаған туды қайта тіктеу елдің елінің ғана, ердің ерінің ғана қолынан келетініз. Бізде ондай елдің де барын, бізде ондай ердің де болғанын мәңгі мақтаныш етеміз дейді халық қалаулысы Ғани Ахметбаев. Ұлтымыздың көшбасшысы уақыттан бұрын өкілеттігін тоқтатып, президенттік лауазымын тапсырғаны мен үшін күтпеген жағдай болды. Қиында қыстау кезде батыл шешімдер қабылдап, соның арқасында еліміз қазіргі таңда өркениетті елдердің қатарында, бүкіл әлем жұрты біздің Қазақстан мемлекетін тани білді. Оны айғағы бүгінгі таңдағы халқымыздың әл-ауқатының және де біздің экономикамыздың басқа да салалардың дамып, осындай бір үлкен бір биіктерге жетістіктерге жеткендеріміздің айғағы. Қызмет берсе мақтағаннан, қызметтен алса даттағаннан әуелден ақ сақ еліміз. Ошақтың бұты үшеу болғанымен ұлт біреу. Өкпешілдік өрге бастырмайды. Мұны ел жақсы білет, түсінеді. Сондықтан да Астана қаласын Нұр Сұлтан деп атауды халық қос қолдап қолдайды. 20 жыл бұрын елбасы Астананы Алматыдан Ақмолаға көшіргенде ел жұрт күмәнмен қараған еді. Елбасы халықтың сол көз қарасын түбегейлі өзгертті. Назарбаев сол қаланың бас сәулетшісі, бас құрылысшысы. Ал сол қаланың атын елбасының атымен атап, тарихта тау тұлғалы азаматтың есімін алтын әріптермен неге жазбасқа? Сондықтан біз алашқа алып тұғыр болған Астанамыздың Нұрсұлтан деп атауын аса қуанышпен қабылдаймыз. Нұрсұлтан қаласы азаттықтың астанасы, алтылаштың айбары мен қорғаны. Ел жүрегі Астананың елі сүйген, елін сүйген азаматтың атымен аталғанына алаш жұртының анық пайымы осы. Гүлжанат Қалымырзақызы, Талғат Елеубеков, Гүлмаржан Молдадос, Тұран Ньюс.